Айдар, бисмиллахи рахмани рахим, киттек. Ну, татарлар турында, татар дүниесі турында подкаст жаздырабыз дегенде, біздің бір көп идеялар, бір көп фикірлер болды. Әдебиет турында, шығырият турында, кино турында бір көп ойландырды біз. Бір көп идеяда темалар. Татар радиосы, фәлен түген, хам, біз мұлайын ең татар болмаған темамыз сайлағандыздыр. Әмі мен ең татар болған әңгімедашын таптым. Біз сейдәш фәлен татар футболы турында сөйлесеміз. Йоқ, айы татар футболы. Чүнкі ғымымен футбол турында сөйлесек, бұл бүйкөз аққа кетешек. Айда сейдәш. Айда, сәлем-сәлем. Татар футболы дегенде мен бір нәрсе аңлабадым, конечно. Нәрсе соң татар футболы, татардың футболы бар мы ол? Нәрсе ол ғымымен? Мен ғымымен алғанда татар тілінде артық контент көргенде йоқ. Бір ара неше айлық болды мекен, екі айлық болды мекен, үш айлық болды мекен, аяқ топ деп мен өзім шәне сәр ясып та барған болдым. Анда шол ВК-да бір 10-15 кіші оқыған тұрында шында оқытында. Менім кішілер де бір елға жеткендер көп болса. Ну, шоған көрелі татарша футбол, татар футболы дегәш, мен бізкен бірінші сен шасың. Сәйдәш аяқ топ. Сәйдәш сенәл бітәлі татар спикинг клубта да бір-екі пост язғандың. Татарша футбол турында спорт. Біздің ұзаққа жетті төбелмі саң әлі? Біз әні бір елімі соң алып бардық. Мен алтына бір күн езаймен үшінде өзімше. Алтынаға бір күн өткін сайын түгіл, әлбәтті әні бір елға сызуы қиын болмады. Әйде, сенің білін алайса, бар мұл татар футболы, татарнығы болмаса, татарстанығы бар мұ, татар үшін хас мұ бойын, популяр мұл бізді? Чөнки менің үшін ол бүтінләй башқа дүния. Мен, мәселен, Истанбулда, Түркияда, деген аңламалар бүтінде Татарстан дегештін, Қазан дегештін. Қазақстан деп сұрылар, өйтім, йоқ. Қазан деймін енді, Қазан, Қазан. А, Рубин, Қазан. Ақ, Денис, Қора, Денис. Вот, менің үшін оң білен ғана, мен нешектер Рубинді ассоциацияләштірәм татарлар білен. Сенкі ол мені мұна бұл ситуацияда құтқара, мұна бұл Қазақстан деген стереотиптан. А башқа яқтан татарда футбол бар ма, біздікілер ұнима. Шонсы қызақ енді татар футболы білен түрік ойыншысы ассоциация ілеші. Ну, олар хотя бы қазандың ешті біле. Кеміндәш олайын да, айы. Ғымымен алғанда, мені татар футболы деген түшінші мен құлаққа да нешептір ауыр яңғырай. Мені футбол сөзім бей көпсіз білен бұдап бұлан да, білімі, шолық түрік футболы, шолық Бразилия футболы, даған кімнің футболы, мені татар халқы білен менешіптір ассоциациялар бар мұй? Мені мен өзім көкмара райынан кішкенеген ауылдан енді. Жоның ауыл мисалындағына болса да, мысалын көрсетіп боланы, мәселен біздің яқларда қыш жетті мі, қәр бір мәктәп янында, қәр бір ауылда бұз сарайы кімік жерден де сарайықты өлінді. Бұз коробкісінде халық бұз қатыра, бүтін күшінде турнир ойыштыра, атына сайын турнир, көрші ауылларыны жиялар, көрші районларыны жиялар. Кіші өле біті хоккей ойнайған бір-бірсі біле ярыша. Кәшәкәсуға енді өздерінше. Но өздерінше ғана түгіл, мына мен кішкене уақытта жүрейдім, өзімше хоккейге да жүргелеген болды, қорғауға да жүргелеген болды. Біздің алда бошанып қана келе әлі ортақ ойнай білуші кіші жоқ еді. Шол неше 10-15 жыл ішінде ғана біздің яқлар, біздің ауылнықлар бек күшті болып кеттілер. Мәселен, біздің мектептен Фәнуза Қадырова ол ғымман Рәсәй тақымына кіріп, неше олимпиада, неше дүния кубогында жүріп қайтты енді. Хәм тағын бір неше айгет шолықтығы профессионал дәрежеге жетіп, шолай ойнаған қияфат кетірділер кемінде. Әміне шолыққа кебілін шауыштырғанда футбол яғынан біздің яқта бек тоқыр бүтін нәрсе. Футбол олынлар бүтін жерде бар. Біз кішкен ауқытта әлі олылар білен түші ойнайық, әнді ерген болайық. Лекен ол, мені шол ауыл ішіндегіне, топтип кәрегіне, боқтип кәрегіне болып қалды ең ішінде. Ал әлі тегі футбол ойны тұрған жерлерді әнді сыйыр баққанда, әнді шыншында боқтип бірге тұры келеге. Лекен мені турнир дәрежелеріне ортық барып жетмеді. Қазіргі уақытта мен өзімше қарап барама кіріңге, Татарстанда болған спорт мектептері, олар ғыммен алғанда татарнықы түгіл, олар бүтін Рәсәй бойынша ішлеуші спорт мектептері, хәм мінәдегі татар халқы, татар
тотарлық білен білмемен өзім артық әләне бәйләніш көрмін бейтірейм. Ләкен тотарсында футбол бар-бір-бар. Ол бар-бір ең түп спорт түрлерінің бір сейінде бар-бір. Хәм қойдағына бар ма, кім біліңіна көріш ма. Чемпионлар лигасы финалын бүтін күші қуары, бүтін күші сүйлеші аның тұрды. Бұйыл мына кинотеатрларға да барып қарадылар халық. Шоңа көрі, Тотарстанда спорт бар, Тотарда, ай, спорт демейкен, футбол бар, Тотарда білмем. Мен өзім ортақ аңдай бейләніш көрмем деп айтырым. Бізде, мәселен, келесінше, ел көні, түгі жер ашыла башылағаш, жер ашып футбол типу бар. Ну, түгі, шын футбол типу, түгі, не топ типу. Алянда футбол қауыдылар бар мекен, құдай білсін. Әсені мұна не құшылай өлесің өзен. Мен үшін қаша кәге әқті бар-бар. Ол түге спорт, күш білгесе, футбол, мұна қалықның өзінде бек не түгіл. Пачатта түгіл. Мұна менің үшін бұл бек зор сұрау. Мен оның тұрда дұрыс айтқан да ортық нақылап ойлаған ең. Ләкен, нешік деп айтым, футбол ол стандартлаш мағандылығы білен, ортақ зор деге, аны ұйыштыру үшін зор күш керек болмағандылығы білен, ол кішіге бір яқтан бек оңайлы, анда бір топ алдың да енді. Топ болмаса топ қашаған нәрсе білен, деп бірсең де болайын да. Жолық деге, кепкен тересілер білен де ойналаған жақлар болды енді біздің. Ол олар да шолай сейділер. Шуңа көре де аңа ортақ деге, жидді ықтибар берілмедейм біз, оншынки хаке ойнар үшін бар біраның амбуницесін алыра керек, әнді ибет кін ақшаты ара керек. Хәм она дегі, яратқан кішілер арасында ол хаке сүйу деген нәрсе менімше ол күшілерек тұр. Шынки сен көбірек күш керек, көбірек ақшада керек енді алай дейсі баштасам. Хәм ғыммен айбірлер коробкалар стандартлашқан, хәм оларда ойнау мүмкіндіктері бір түрлерек тұр. Но бұл бір яғын, екінші яғы білмейм, бәлкі культура яқтан просто хоккейіні бірінші болып башлап жібергендер, дәлі қам ол қолықта орнашып кеткендер. Мені дұрыс айтқанда, менім шын еттіріп, кестіріп айтарлық жауап еқпінді. Ну, бәлкі түгі трайты бұл ішсізлік білгісі ататару үшінде ішсен қалақ, трайты жүрмей, трайты мәліш туда типмей. Бәке анында біраз не бардыр, мәсебәті бардыр бұл темаға. Ну, айда сүліп жібәр Татарстан футболы тұрында. Ну, бір рубен ғана түгілді бөтінде бізде. Ну, енді тегі. Республика үшін 2-3-4-5 зор клуб болу ол ортақ қайбатқа түшілдір. Чүнкі, сән шол Рубиннің ғана бюджетін қорасаң, оға бір елға 2 миллиард ақша кетемсің, 3 миллиард ақша кетемсің. Оңмен алғанда, деген, үшсіз нәрсе түгілін. Ләкін шоңада қарамастан, қазір өзінің Ресей Премьер Лигасында Татарстанның клублар ең. Рубин шып кетті ФНЛ-ға. Қазір енді ол бірінші лига деп атала. Ам бірінші лигада ол ойнаушақ құптауған 2 Татарстан клубы білен. Оның бірсі Нижнекамск, ай, Нижнекамск бекен, Нефтехимик, Нижнекамск рахымына түбін қамыда. Хам КамАЗ шахары. Ой, шахары немесе. Сирек шахарлар білен футбол командалары бұтала қазір. Айы. Айда яңадан. Шол Рубин білен бір реттен енді бізнің Нефтехимик бар. Түбін қамыдан. Түбән қамадан. Хәм КамАЗ бар ол Яршалы шахарына. Бұтамадым ма деп ойланып кетті бәрі шахарына. Мен сен түге бұйылғы, не фанатларының бұйылғы ең зор неген айттың. Айғасын. Ең зор ауыр темасын айттың, айы. Рубиннан түшіп қалуын. Неше кетіп фанатлар маңа кешерді бұйыл. Мен бейге ауыр кешірдім, өзім бүкет орында еткенде. Құмымен фанатлар, олар бетінде шын фанатлар дегенде, олар шын-шынлап жонаталар. Жонатар сөзі ішінде. Хәм олар шын-шынлап ауырдан кешірді. Менім фанат секторларында да, жонатар секторларында да болған бар, бірінші тапқыр Москвада бойыл. Хәм онда құмымен жинген шырақта да, жингілген шырақта да кәйіфлер артық көтерін күті өлейді. Шынки сезон башында бек күшлі башап кеттік, 4-5 турдан соң Зенит білен бірге бірінші орында барайық. Все, бұйыл күшлі ойыншылар келді, қазір бүтірісі Монши біз деп башлаған жерден.
Бітті ойын. Рубин әкірінгі түші башлады. Аннары февраль халлары болды, бүтініміз біліп тұрған. Жол февраль халлары болғаннан соң футбол дүниясында бейк қызық халы болды. FIFA, ол енді тегі бүтін дүния футбол федерациясы. Ол футболшыларға аларының Ресей клублары білен контрактларын тұқтатып тұру мүмкіндігі берді 30 июньге қадар. Хам хазір енді ол биылғы 30 июньге қадар ғана түгел, келесі ел 30 июньге қадар да тоқтатып тұру мүмкіндігі берді. Бұл бір яқтан қарағанда бик қырыс хам бик Ресей клублары үшін нашар хал болды, чөнки олар енді көп мақша төлеп ойыншыларды алғандар, оларға бик көп үміт бағылағандар, аларына енді трансфер жасау мүмкіндігі қалмаған, чөнки ойыншылардың бір клубтан екінші клубқа көшуі ол ойырым бір датыларда ғана болады, жай күні хам қош күні бүтін уақытта артық ойыншылар бұны алышанарға, сатып аларға, сатырға ярамай. Хам шоңа көрі бек көп клублар шол есептен Рубин да бек ауыр халда қалды. Рубиннің легионерлары, шетелден келген ойыншылар 8-інің 6-сы кеттілер. Хам сезон ақырына Рубин түп составта, бірінші 11-лікте ойнаған 6 ойыншысын жоғалтты. Шулық моменттан енді біздің тренер Леонид Слоцкий, хам башқа бек көп кішілер зорлана бастадылар. Вот міне біздікілер кетті, башқаларынақы кетмеді. Мұның түп сәбәбі нән бірсі енді біздің ойыншылар көбісінше Аурападан ие. Даниядан, қайын соң әлі, Хакшабанович. Балкан елдерінен хам нәш шултир елдерден, Хорватиядан шулық. Олар кеттілер, а Бразилия ойыншыларына аларға бар-бір. Оларға қыт Россияда ойна, қыт Қайда ойна, қыт Қытайда ойна, оларға ортақ зор ойырмасы ек. Жаңа көрі Рубин башқа клубларға қарағанда нашарақ халда қалды. Хәм шуның білен шуңа зорланып Слоцкий күннен күн сөйлей башлады ойыншыларының ойын, Рубиннің ойыны осқата кереді, шын-шынлап осқата кереді. Ол Рубинға қарау бек ауыры, біз ЦСКА-ға 6-ға бір жеңілдік. Мен әлі ЦСКА жанатары болған достым білен стадионда ек ол күні Мәскеуде. Хәм мен де келдім, хәбі сізді манши біз, ойыншылар кетсе де бұл әлі, тегесі мұнсы. Келдім, 15 минут осыды біз үшіна жеңіліп бара егенде, ол мені күлі башлады. Аннары бір ара тегі күліуден орып, мен әзірі күш бере башлады. Ярай сөйді, жалай құнашар түгіл ешінде, тегесі мұнсы. Вот, шуңа көрі біздің результаттар бек нық тегереді. Слуцкий өзі айта башлады, вот біздің команда қазір жоқ. Біз бары тек ойыншылар жиылмасы. Менің ойлауымша бұл бек бір де дұрыс түгіл, шүнкі сенің әлі Хоман командың бар, Хоман тоқымың бар, Хоман ойыншыларың бар. Оларға күш беру, оларға шаны орынна, оларына бұл команда түгіл деп айту менімша ол ғоди кішіліклілік яғынан да бір де дұрыс түгіл. Ләкен нешік кіна болмасын, бик драматик деймісің енді ойында. Біз чып қалдық, ақыр ойын Уфа білен еді. Уфа 15-ші орында бара, олар турға чып кетті, біз 14-ші орында барамыз. Бізге бары тек жеңілмеске керек еді. Хәм 90-ші минутта кірттіріп, 100-ші минутта пенальти кіртмеші, Румин бар-бір чып қалды. Олай да бек зор шок болды, бүтін күшіге бір күші көтмеген е. Ғымын бүтін дүния көтмеген е мені. Хәм кімнен сұрама, біз шок қаттық деп тұрдылар. Хәм Румин қазір енді бірінші лига ашып кетті. Бұл мен тек қысқа сөйлей білмім, шаңа көрі бек ұзын тарих болды. Ой, сөйдеш, молодец. Мен енді еламасы әрі деп қорқытып отырған едім. Это жуны драматик момент. Это жанатар үшін. Бұл сағылашылды. Шулай да, мен бұл тұрышылар, тұрмашылар, февраль уақиғаларына соң бар бір ішкі турнирларға ләгі үшін ғын әбетінде. Чүнкі FIFA бізге тұшқан бәріне чемпионаттарын япты. Әйе, нәк шулай. Шулығы енді тегі ойыншыларына жібәрі өлен бір әттен бізге бүтін үшін яп қойдылар. Әдәлі бізнің Зенит мұсын Ауропа турнирларында ойнайды аларына олып аттылар. Әй, оқ, Спартагия бұғайды. Аларына ғымман олып аттылар. Хәм бізге ешіншіна бешіклеріне аптылар. Шынан соң бек көп сөзлер кеттейінді. Бәлкі Азияға қошаларға, Азия турнирларына қошаларға деп. Некен біздің әлігі қырт кестілер.
алай болмай, Ауропадан көтәбіз деп. Ләкен шын-шында бұйыл енді чемпионат артық қызық болмады үске яқты, шынки ниндейдер медальлар үшін артық зор мүмкіндіктер, артық зор оқшалар бермей тұрған мүмкіндіктер үшін күрәш барды, шынки Ресей клубларына Ауропа турнирларында қатынашып, онда әз болса да нинде результат көрсету, ол бик зор оқшалар берей. Қазір енді шоңа көрі Ресей футболына ол яқтан әзірақ қысаларға тұру келер кебек. Шоңа көрі Рубин бек уақытын чып қалды деп айтасын кейді. Ол чып қалды керек оған болса да. Ну, Рубин әрсенді фанатлар көптен ғайып лейді. Легионерлар көп, легионерларға құша түгі біз өзі біздің күлерін ұмыстырмай бізді. Бәлкен, мына бұл ішкі мәктеп үшін уақыт жеткендір. Менімше, бұл бик зор мүмкіндік, ләкен оны артық қолданырға ашықмайлар. Слоцкий келгеннен берлейін Рубиннің академиясын сөге, вот мен сіз ойыншылар шығармайсыз, мұнда еш ойыншылар, күшті ойыншылар йоқ, мұнда үміт йоқ, деген сәмінсі деп, ол келгеннен берлей тәйінді. Шоған көрі академия үшін Рубиннің қозанның еш футболшылары үшін бұл зор мүмкіндік деп айтмасайым. Чынки бар-бар академияға ортық зор ихтабар берілмей. Ама дәрәкін, бо Слуцкіна бо фикірі үшін бік көплер тәнқитли, чынки охырғы йыллардағына Рубин өзінің тегі яш ойыншылары білен әзірек таныланып олды. 19-шы йыл боламы, енді 20-шы йыл боламы хаттарламим. Бо әлі Лен Слуцкі келгенші, Рубин бір ара бик зор травмалар, бик зор юалтылар кешірді. Хәм Зенит білән Петербург кабарасы ойынға Рубиннің юғы ойыншылары. Вот мені шын-шынла Рубинда ойыншы юғы ойынға шағырлық. Шоның үшін шол 1-2 матчқа 4-5 академия ойыншысын жәлі біттілер. Анда бар Данил Степанов, Артур Сағитов, Райл Абдуллин, сақшылар әзу Агапов білен Микошин бар екібік. Хәм оларға мүмкіндік бергеш, олар өзлерін көрсеттілер. Шын-шында. Данил Степанов мені қазіргі уақытта ешлер националь тоқымына шақырылы. Россия үшін мені бір ешлер арасында. Хәм шын-шында премьер лига қысаларында бек күшлі сұлыяқ сақшылардан бара. Шолық Артур Сағитов бірінші гол кіртті. Хәм ғумен олғанда оларға мүмкіндік бергеш, олар өзлерін көрсеттілер. Ләкен ана соң енді бар-бар Слуцкий келді, Слуцкий яшлеріне олып атып легионерлар тұтырды. Хәм шоңа көрі академияға артық деген иқтибар кемеді кібік. Ләкен міне шоңа көрі бұл фанатларының критикасы тәнқиті ол бік орынлы менімше. Чүнкі бар-бар енді академия ол бір елдағына результат кетірі тұрған үштігіл. Мысалы шолы Галицкийның Краснодардағы проекті ол 5-10 ел әзірек жылынып келгендір, әм қазіргі уақытта мені Краснодар нәқ Рубин кібік шондойық проблемларға, шондойық мәселелер білен ұшырашты. Аларының да бүтін дегенерлары кетіп өтті. Алар ғымыма бүтін дегенерлары кетіп өтті. Әм олар өзәрінің академиясынан еш-еш егіттәрін көтеріп, алар білен шын-шынлап Ресей чемпионатының лидерлары дәрежесінде ойнадылар. Хәм олар сезон ахырын легионерлар кеткәш ғымын яхшырақ та ойнадылар әлі. Рубинда онды йоқ, академияға онды йоқ үмітлер менің аңлауымша бағаланмай, шоған көрі ондан артық әзірек результат та олып болмай кебек енді. Ләкен ғым бар бір тігі проблем бір яқлы ғана түгіл, көп яқлы. Хәм шол көп яқтан ол бар бір потенциалына олы бітіра олмайлар әлі кіп, менімше. Кім нәрсе тұрында дей, СММ тұрында. Мен мәселе Рубиннің СММ бек ұшы еді. Алар әлен қызық күндересілер еді, интеграциялар. Слуцкий білен бек қызық қына контент шыға еді. Аларның пиар менеджерді кетті кібік. Ол да легионер болды мекен, қазір шығынан тұрам. Йоқ, ситуация алайық түгіл. Рубинда бүтін медиа білен, бүтін медианы қораушы Иван Батилевский деген кіші бар. Хәм ғымын алғанда Рубиннің мінәші бүтін күшлі СММ яғыннан күшлі проектлары, олар шол Иван Батилевскийнің проектлары. Хәм әйе кеттілер әнді Тимур Байрамов деген кіші бар, ебай, кімдір Байрамов, ең тағын бірнеше егітлер, олар мінәшін шындап, өз қолар білен әші
оларны әйе Мәскәу клублары алып үтерділәр. Олар енді бір икәуімі, үшәуімі өттіру бинаша, ләкен бар-бар оларынан тек бош мие түп звеносы Иван Бадлевский әлігі Хоманда Рубинда. Оны бик клуб клублар, бик көп еллар енді өзлеріне оларға тілейлер Мәскәу клублары. Ләкен ол бар-бір әлі Рубинда, шоңа көрі ол яқтан тек Рубин ортық зор юалтылар кешірмәді көбік. Ләкен Рубинның медиа яғы ол бик шетірікті мәселі деймі сау. Олар шын-шынлап медиа SMM яғынан, YouTube яғынан бик күшілішілер. Олар мәне шын-шынлап Ресейнің бик көп клубларынан бір-екі башқа үсті ғымымен ол яқтан. Олай, Слуцкийның тотарша бейулері, Слуцкийның рэплары, анда Слуцкийға бағашылап шығарылған туған күн дегі жерлары. Олар енді мәне шын-шынлап шедеврлар. Олай тіріп бік аз күшінші білі, мысалын шолық Спартак тіріп бік зұр клуб. Оларына оқырға арадағы мен скандал да скандал, енке олар медиа яғынан бірақ қызық мәрсешілер екен, екінші күнінен шыға көп масылы мәлімет шараларында оларының тігі. Үншікті бәйдім, оларының бары тек башқа ел клубларынан нәрсендер олып, оны адаптациялауы көріне. Шолық бір сюжет, әйе, шолық бір сюжет, шоны бары тек башқа фото қойып, башқа кішілер, башқа өзлерінің ойыншылары білән шоны ясап шығарадыр. Яғни, идея яғыннан яңалық юқ. Хәм, менім шағы ғым мән ол СММ яғында, анда креативқа бұлдыра тұрған күшілер ғым мән бик көп түгіл. Спартакны қойдым ол көптен түгілгіне 0 гол, 0 пас, 7 интервью деп. Ай-ай-ай. Ол шын барлықта Германияда Джейдан Санчо-торында шыққан мәғлімат, ай-ай. Ай-ай. Но бары бір, менім үшін Россия үшін ол нейді. Бары бір нездер яңалық еді, шынки... Бізде мақтанағына біля, бізде самоирония деген әйбір ең. Ағылса Спартак онда бірнендей репутация оғалтылары да кешірмәді. Ол медиа мәселесіне керек айтқанда, Рубиннің айешін шындап СМ яғынан күшілі, әкен башқа яқтан Рубин бекнің қолыша. Сән шолық стадионда шолық жонатарларға ортақ бірнінде мүмкінліклер, көңіл ашу шаралары, ған башқа бірнінде дегі қызық қалар ясалмайды. Мен өзім хоккей жанатары түгіл, көбірек футбол жанатары, шоңа көрі көбірек футболға ерге ертам. Ләкен қызық үшін бір-екі тапқыр Татнефтеренға барысқа барғандағына, мына жер білен көк орасы екені сезілейінді. Матчдей активитес деп аталайынды ол инглес тілінде. Ақбарысқа Татнефтеренға келсең, анда бір жерді Татарстан костюмларына кейіп, кімдердер жарлап отыра, кімдергедер нендер ойын ясайлар, анда аквагрим тұра балаларының бетлерін бойарға, тағын нәрселер. Рубинға келесең, сен бір фудкорт, анда шол қотқан бұлыш кебілен бір шай ағызып берерлерінді сенға 300 сумға, хам башқа бір не йоқ. Хәм ол әлі Қазан арена, қазіргі уақытта Барс арена, ол анда жел ойнай бір яқта, екінші яққа біздің климатта ол артық суық та келе, жаңа көрі фанатлар білен, жаңатарлар білен ішілеу бар-бір Рубинда бик түбен дәрежеде. Мені шын-шындап FNL бірінші лигі дәрежесінде дебейтерге де бола. Хәм бұл проблема тұрында бик көп күші, бик көп жаңатарлар, бик көп СМИ, жолық масы мағымет шаралары язалар. Тоқилар. Ләкен бірні йоқ. Рубинға әнді келі 3-4-5 мін күші, 45 мін сейдіра тұрған стадионға. Хәм мені ақырғы тұрда, мәселен, фотограф сессия ясап, Уфа білен бізге бик керекли уйын, бик жетті уйын, бізге жаңатарлар керек, оларының күш беріп тұру керек деп, бұшылай билет таратқашты, әлі келді 18-20 мін күші, ғам бүтін күші оңлады, не үшін фанаттар бұны әшіп керек екен. Енкі шын-шындап фанаттар Рубинді олға қолды, ғам атмосфера шын-шындап деген. Ресей премьер лигасына қатуғылы едейділер енді. Рубинді қатуғылы едейділер. Жаңа көрі, ол яқтан Рубинді әш бик ақсай, хәм шайфаналға түшкіш, бәлкі кімнәріңдер башына соғып, ол яқтан Рубин фанаттар білән активырақ іші башыласын иді деген тілікті қалайды бүтін күші. Бұл бик көп елар, бик көп күшінің бұршушы мәселейінді.
Но ол яқтан, мені сен ақбарысын оңай мисал деп кетірдің. Хатта мен де мисал деп кетір олам. Мен өзім футбол ұратмасам да, хоккей ұратмасам да, шанмасам мен де ақбарысынан өзім тіліп заказ бердірген. Ниндейдер фанат не бар, деге курткасы дейін мысалы әлі нәрсесі. Шынке біз аны, ниндейдер бір дұсылар компаниясы мен. Ақбарысының Мәскеудегі матчына барып, күш беріп, жанатып, ұтырып. Шының үшін, массовка үшін енді олған едік. Хәтті ол матчтан сонда олған едік. Матчқа бару үшін түгіл, соңынан мені шыны еңіп кетіп, бұққаты бәхәсләшіп, кімген шәншіра зімер, кімнің фамилиясын язса, фәлен түген. Яғни Мәскеуде ешәпті. Футбол білен, хоккей білен, башқа түрлі спорт білен қызық сынмасаң да, Татарстан командалары білен қызық сынмасаң да, Ақбарыс матчына барып жетерге бола. Шынки олар татарлар ішінде оларының ойырым риторикасы бар. Анда түге бар бит бір жанатар әбей. Олар бітін, ол әбей бит, оларының прям ойырым рубрика, ойырым талисман, аның білін олар ойырым видеолар түшірелер. Оларының ойырым татарша инстаграмы бар. Мен шол татарша аккаунтлар орқасында ғына Ақбарысын нәрселер ішілеген біліп барам. Ой, ойся, қорамым да, білмем де дегендей. Бұй ақтын әйе, олар шындай, әншекті бәйтем. Ну, татар жанатары яғына бұрылған. Әрубінда, ну, тіге логотиптағы қазан, қазан гербін алмағанда, вот болды как раз. Әмін әрубінда, нәбі қазан гербін санамағанда, мен татар рухын көрмем. Оны мен, мен шындай сұрау бермекші болам. Шындай сұрау, мне бы Рубин на татарщик контента юг ты дик, у меня, а на татарлова не ходя. Пикёш срал. На самом башара никак. Толок Ақбарыс блин, что уж трогать тебя инди. Не, что Ақбарыс, сейчас не лапти, гнитер. Матч вахт на данда тега. Волга, Волга на татар жерларын, татар папориен койоб. Хам башқа жерларына қоя бары өзлерін чәтігі. Татаршалар бұларға матышалар. Хам ол ғымымен тегі имиджында шолай тұрып көрсетті. Ол Ақбарыс тегі ешілі, оқылы қызылы Татарстан түсілерінде. Хам ғымымен шол Татарстан білі ассоциациялы жегіл. Руминда ғымымен алғанды оның дейнерсе йоқ. Рубин шол елға 2-3 тапқыр. Әне август оқырында, Қазан күнлерінде олар бір ойынға Слуцкина тегі. Имам шапанына, қора ешіл имам шапанына кертіп, бір бейті болғаннары, татар бейік үйіні, анда қойсы бір легионерлар келгәш, оларға бір-екі ауыз сөз татарша үйреткен болалар. Лекен бұ, деге шол, түрлі уақытта бірін сәрәңгіне борлыққа келе тұрған үшілер деп әйтірейм. Ғымын, мәтәлін, менің Рубиннің фанат қысында, фанат жаңантар секторында болған бар Мәскеуде, онда ортық татаршалық, татарша сөзілер, татарша оралашулар менің өзімнің ешкен ең. Ләкен мен бар-бір тегі, актив жаңантар түгіл, ол яқтан сектор яғына шыға көрі, мен орты айталым, ләкен ортық татаршалық стадионда да, шылық СМИ-да да, СМ-да да ортық сезілмей деп айтамын. Но меня вообще мандает не Рубин уже купрак его алташ, чунки башка региона да, на бу мелкий компонент для нойрлоп троп, он да контент хаби купил мои версты полориде, уже на бику фишка ларом был дроп полориде, явный бу самым еще пиар еще плюс бер уай инструмент, плюс бер сол. Ну, а я хамал сам планал мейнде. Сен не өзіңнің түбәгіңнің нендейдір аутентик моментлары білен ойырылып тұра аласың, өзіңе нендейдір фишка істей аласың. Ярый, сәйгәш Рубин пиаршығы болғаш бұл тұрды айырым сәйшірбіз. Тағын көн, қаршы яқтан сұрау. Ау? Румен Рубинға ол татаршалаштыру керек мекен, біз
қашет маған ұрынды қошып отырмаймыз ма? Сен неше ойлесің? Маған ұрынды қошуы боларға мүмкін енді ол. Шынки оның кімгәдір керегі болса, оны бәлкі кімдір ішіләген де болар иді енді деген фигір туайындамын да бірінші ретті. Ләкен бар бір шондай зур проект, ғымымен татарлар үшін зур проект, шынки бар бір спорт ол дәулет үшін де, халық үшін де, ол бүтін күші үшін бік керекле институция деп тәйтір едім. Ол яқтан дегі фәнни ішлер де бар, башқа дегі халықның ғади фикірігіне де бар. Бар-бар ол футболды бүтін күші қарай, бар-бар ол Рубин турында бүтін күші әз мә көп мә нәрсәдір ішітіп, нәрсәдір сұрашып, екі нәрсәдір қызықсынып тұра. Жаңа көрі ол яқтан Рубинға татар тілі аудиторияны юғалтмасқа керек кібік. Хәм татар халқына да ондай бұл үлкені, футбол үлкесін шетте қалдыру менімше эффектив түгіл. Чөнки бұл бар-бар көп күшіні жәліп ете. Шолық спорты аша, мәселен, халықта тілге бірер қызықсыны ұядырға мүмкін, ләкен екі тілінің керекілі болуын көрсету мүмкін. Шолық ақбарс мысалында да бар-бар. Нешек кіне болмасын? Жол ақбарсының татар аккаунты ішілеген қай бір мемнарыны ғына болса да, халық бар бір көрді, халық бар бір туаратты, хәм ниндейдер деге өзінің бір ойрылып тұра-тұрған ниндер бір фишкасына ол әйленіп кетті. Хәм менім Шарубин білен де шондай оқ ішілерін ішілеп бола, хәм оны ішілерге бар бір керек көбік мен. Рушығына қолса норм түгіл ма? Рушығына қолса да норм енді, ол деге. Норм болмаса, оны кім біле болса, ішілеген болыр едер. Лекен бар бір тек, көңілді әндер деге. Тілек қола үшін керубин ол енді деге. Біздің көңілдегі әндер бек зор проект. Хәм оны да әндер тұтаршалыштыру тілегі бар. Ол есепке кіріп еткенде біз мәне Мәскеудегі біздің ортақ дос Ильназ білен. Бұл фикірні енді нешенші ел әзірек сүйешіп үйрейбіз. Хәм бұл елға Рубин қайым деп медиада әз мә көп мә татар шәбір әнді контент ясы башларға тілек бар. Нәрсе болып шағар, неше бітірі біз әліге түгірейді алмай, бәкен біз енді бұл ел деп. Жетті рәуіште бұл мәселе келдіп, өзімізге әзірек дедлайнлар қойып, стримнар хәм әзмі көпмі татар контенті форматында нендейдер бірер жетек. Тест үшін бірер нәрсе есіп қарысы келе. Енке ол шын-шын лап кереклі ішкі бүкті ойлайынды бізге. Біздің өзімізге жетіне. Сіздің фан-проектіңді қойым? Әйе, қызық үшін. Яхшы, оңышылар, бәлкі Рубинді де мұны көріп, нешіктір иқтибар етер. Абылай, менімше, қар яңарша контент, ол татар тілін сақлауда, мүлдерекіні сақлауда бір плюс, деңіздегі бір тамшы. Ол сіздің бәлкі екі тамшы болар, бәлкі бір шелек болар. Оңышылар ояқтан, әміз жылай да сәйдәш, мен сені өне жұндай татар жанлы бола тұрып, татарлық болмауына оқтана тұрып, шолы рус тілі футбол клубына неше елар енді жона туыңыз қолына. Жоңа көре, бұл мәхәббет, татарларының Рубинға мәхәббеті бірген аяқлы болмасын деген тілекте қалам. Шолай болсын едінді, ол деге. Футбол клубына мәхәббет ол бар, тіл білен бейлету бір ол. Нешіктір, кішкеледен нешік барлыққа келе, олай барадыр да көбігінде ол. Жаңа көрі, мұны бірінші тоталаштыру шәп болыр еді. Менің өзімнің ол үшінен бір де шығарлан әс келмей, мен SMM шықтады өл, PR шықтады өл, мен маркетологтады өл. Мен ол үшіне артық деге, болдырып ішлем деп айтмасын, хам болдырып ішлесе келмеймей ма, дұрыс айтқанда. Лекен бар бір деге, бірінші адымларын ясарға, хаманы ішлетіп жіберіге ертілік бар. Хам бұны тыңлаушылар орасында да қызықсынып, шырын біле шауылдан әргетілі әйшілер болып, бізге ердемге келсе, мен өзім бекер рахметті болырым.
Әйе, қарар біз неше кіші плюс қоярын еген. Мен де Рубинның татарша контенте сауын тілемін деген. Бір кіші болса, рахмет. Яре, рахмет сөйлер жүрдіп. Бек жоғар сөйлеші болды. Шолай, рахмет бекзор өзің әдемі. Бір қызықлы сөйлеші болды бұл. Мені өзімнің ғымын футбол турында, татар тілінде. Жолық, Ильнас білән де біздің тегі ортақ татар тілінде көп сөйлескен жоқ. Бар-бар орыс терминологиясына, орыс сөздеріне кіріп кетесің, чүнкі футбол турында бүтінде ша орысша. Жаңа көрі, шын татар тілінде ша футбол мәселесіне сөйлесу, мен өзім әлі тегі. Дер бір яңа experience болды деп айтарым.